алматы облысы мен түркия арасындағы тауар айналымы жылдың алты айында 10 пайызға өсті 119 да бес миллион ақш долларына жетті бұл туралы өңір басшысы марат сұлтанғазиев пен түркия республикасының алматыдағы бас елшісінің кездесу барсында мәлім болды қос елдің байланысы берік түркия мен қазақстан арасында қай салада болсын ынтымақтастық бар бұл ел ең ірі он инвестордың қатарында демек екі елдің экономикалық байланысының тамыры терең әсіресе сауда саттық тұрғысында өткен жылы бір ғана алматы облысы мен түркия арасындағы тауар айналымы 211 миллион ақш долларына жеткен экспорт көлемі 5 миллион ақш доллары болса импорт 206 миллион ақш долларына жетіпті ғойте, об То турция является важным партнером қазақстан мен түркия арасындағы байланыс отыз жылдан аса уақыттан бері берік сенімді серіктесімізсіздер біз кез келген салада бірлесе жұмыс істеуге дайынбыз ауқымды инвестициялық жобалар облыстың төрт индустриялық аймағы мен алатау арнайы экономикалық аймағында дамытуды жоспарлап отырмыз онда компанияларға салықтық преференциялар беріледі қазақстанда түрік капиталының қатысуымен төрт мыңға жуық орын жұмыс істейді оның 200-ге жуығы алматы облысында түркияның алматыдағы бас елшісі түрік кәсіпкерлері алматы облыс алмағында көптеген инвест жобаларды жүзеге асыруды көздеп отырғанын жеткізді облыс басшысынан жан жақты қолдау көрсетуді сұрады түркия мен қазақстан арасында агро салада байланыс орнады министрлікпен тамыз айында 2 миллиард ақш доллары болатын келісімге қол қойдық осы бағытта алматы облысында жұмысты жүйелесек деген ниеттеміз өткен жылы белгілі бір жағдайларға байланысты түркия қазақстаннан ет сатып алуын тоқтатқан еді биыл бұл шектеу алынды біз қос арасындағы тауар айналымының ұлғаятынына қуаныштымыз 2005 жылдан бастап бұл елден қазақстанға төрт те миллиард ақш доллары көлемінде тікелей инвестиция тартылған өңір басшысы түрік кәсіпкерлерінің жұмысына адал екенін де атап өтті марат сұлтанғазиев түрік компаниясының салған бақар жолының сапалы екенін айтып елші бастап келген делегацияға алғысын білдірді қос тарап бір біріне естелік сый табыстады меруерт қыдырбайқызы кенже жомарт жетісу телеарнасы алматы облысынан